Bonjour à tous, сәлем достар. Бүгін біз сіздермен Попова-Казакова кітабы бойынша 8-ші сабақты өтетін боламыз. Так, бүгінгі фразаға берілген сөздермен таныс болайық. Une pomme, алма. Donner бұл бізде етістік. Беру деген мағынаны білдіреді. Bonның екі мағынасы бар, біреуі жақсы, екіншісі дәмді. Sonner етістік, звондау, хабарласу. Une porte есік. Une porte есік бізде ол женский родта, сондықтан да une артиклі қолданылған. Elle veut бұл жерде vouloir деген үшінші топтың етістігі бар, ол қалау деген мағынаны білдіреді. Сол етістікті осы шақта жүктеген, то есть ол қалайды. Elle veut. Она хочет, да? Je veux. Мен қалаймын. Мына жерде тоже vouloir етістігі, қалау деген етістік. Егер мен қалаймын деп айту керек болса, онда je veux деп айтасыздар. L'homme-ның екі мағынасы бар. Адам және ер адам деген мағынасы. Яғни ағылшын тіліндегі man сөзіне сәйкес келеді. Manның тоже екі мағынасы бар ғой. Notre біздің деп аударылады. Le professeur мұғалім. La géographie география. Une note так баға. Votre сенің, сіздердің деген мағына. Une école мектеп. Эколь мектеп сөзі француз тілінде женский родта, сондықтан да une артиклі қолданылған. Фразаларды оқимыз және аударамыз. Николь achète des pommes. Николь achète des pommes. Николь алмаларды сатып алып жатыр. Elle donne une pomme à Yvonne. Elle donne une pomme à Yvonne. Ол алманы Ивонге береді деді. Cette pomme est très bonne. Cette pomme est très bonne. Бұл алма өте дәмді. Qui sonne à la porte? Qui sonne à la porte? Кім звондап жатыр дейді. Яғни есікті кім түртіп жатыр дейді. C'est Yvonne. C'est Yvonne. Бұл Yvonne. Elle veut parler à Robert. Elle veut parler à Robert. Ол Робертпен сөйлескісі келеді. Ce jeune homme est notre professeur de géographie. Бұл жас жігіт, немесе жас адам, ер адам, біздің географиядан мұғаліміміз. Le professeur donne une bonne note à Yvonne. Le professeur donne une bonne note à Yvonne. Мұғалім Ивонға жақсы баға қояды. Est-ce votre école? Est-ce votre école? Бұл сіздің мектеп пе? C'est notre école. C'est notre école. Бұл біздің мектеп. Ma petite sœur va déjà à l'école. Ma petite sœur va déjà à l'école. Менің кішкентай сіңілім уже мектепке барады. Que cherches-tu? Que cherches-tu? Сен не іздеп жатырсың? Je cherche ma revue. Мен журналымды іздеп жатырмын. Qu'est-ce que tu achètes? Qu'est-ce que tu achètes? Сен не сатып алып жатырсың? J'achète des pommes. J'achète des pommes. Мен алмалар сатып алып жатырмын. Sonner à la porte. Звонить в дверь. Есікті түрту, немесе есікті қағу. Le professeur de géographie. География мұғалімі. Donner une note. Баға қою. Келесі астында мына жерде текст берілген. Сол текстке байланысты сөздер. Une bibliothèque. Библиотека. Une bibliothèque. Ұқсайды, бір-біріне. La
библиотекаire, le библиотекаire немесе. Ля болса қараңыздар, библиотекарша болады. Яғни апай, библиотекар апай болады. Le библиотекаire, онда ол ағай, библиотекар ағай болады. Түсінікті ғой, ә? Ля болса женский род, le болса мужской род. Националь. Националь ұлттық. Жоли әдемі. Ге веселый, көңілді. Динамик, энергичный, активный. Le спортив, спортсмен. Une спортив, спортсменка. Le samedi, әр суббота сайын деген сөз. Le егер артиклі қолданылса. Libre, libre деген свободный, то есть бос, я. Телефоне. Телефоне звондау. Le телефон, бізде телефон. Si, егер. Occupé, occupé занятый, занятая немесе. Bavarder, балтать, көп сөйлеу, да. Que, который, которая, которые. Le cinéma, кино. Le sport, спорт. La musique, музыка. Бұл сөздердің барлығы сіздерге. Тексті оқимыз және аударамыз. Yvonne Portal est bibliothécaire à la Bibliothèque nationale de Paris. Yvonne Portal, Париждің ұлттық кітапханасында кітапханашы. Yvonne a une amie qui s'appelle Nicole Bonnet. Yvonne'ның Nicole Bonnet деп аталатын досы бар, құрбысы бар. C'est une jolie jeune fille, gaie et dynamique. Бұл қыз көңілді және активная дейді. Elle est une bonne sportive. Ол спортивная. Nicole est secrétaire. Nicole секретарша. Le samedi, Yvonne est libre. Әр сенбі сайын Yvonne қолы бос. Elle téléphone à Nicole. Ол Никольге хабарласады. Si Nicole n'est pas occupée, Yvonne va chez elle. Егер Никольдің қолы бос болса, Yvonne оның үйіне барады. Les jeunes filles bavardent. Қыздар әңгімелеседі. Elles parlent des livres qu'elles lisent, du cinéma, du sport, de la musique. Олар оқыған кітаптары жайында, кино, спорт, музыка жайында әңгімелеседі. Келесі, астында диалог берілген. Диалогы Николь мен Брижиттің арасындағы. Соны оқимыз. Алло, c'est Brigitte? Ici Nicole. Алло, бұл Брижит пе? Бұл Николь. Salut Nicole, ça va? Merci, pas mal. Tu veux venir chez Mireille ce samedi? Сәлем Николь, қалың қалай? Рахмет, жаман емес. Сен осы сенбіде Мирейдің үйіне келгің келе ме дейді. Avec plaisir, mais je n'ai pas l'adresse. С удовольствием, бірақ менде адрес жоқ. Elle habite 9 rue de la République. Ол 9-шы République көшесінде тұрады. Merci, à ce samedi. Salut, à ce samedi. À ce samedi, яғни осы сенбіге дейін дейді. Сау бол. Салю сөзі қалай привет дегенді білдірсе, пока дегенді де білдіреді. Мына жерде осы диалогқа қатысты жаңа сөздер бар. Қарап танысып шығарсыздар. Астыңғы жағында упражнение в чтении берілген, соны оқимыз. Біріншісі. Vol, voleur, voler, polonais, colloque, protocole, discobol, motocycle, crocodile, cotonnade, colonnade, monnaie, Lorraine. Екінші. L'or, alors, chlore, port, d'or, flore, nord, fort, mort, sonore, loge, doge, toge. Үшінші. Don, son, bon, Garonne, ton, raison, clairon, colonne,
patron, Sorbonne, monotone, homme, somme, pomme, com, gomme, économe, agronome, astronome. Төртінші. Trophée, sophisme, aphorisme, phonographe, philosophie, phonétique, photographe, orthographe, phénomène, phosphore. Бесінші. Lourd, sourd, tour, minotaure, mauresque, auréole, aurore, lauréat, laurier. Алтыншы. Votre place, notre port, votre veste, notre directeur, votre fenêtre, notre rue, votre vie, notre professeur, votre chaise, notre père, votre frère. Жетінші. Notre école, votre ami, notre usine, notre académie, votre élève, notre étage, votre image, notre exercice. Сегізінші. Diplomatie, balbutier, initial, initiative, dictionnaire, révolutionnaire, vestiaire, réactionnaire, stationnaire, suprématie, questionnaire, modestie, forestier, factieux, actionnaire.